Бесінші басымдық сенім, trust. Қазір аумалы төкпелі заман болып отыр. Халықаралық ахуалда тұрақсыз. Осындай алмағайып кезінде түркі жұртының бірлігін бекемдей түсі аса маңызды. Бұл ортақ қауіпсіздігіміздің сенімді кепілі. Қару-жарақ және есірткі саудасына, терроризм мен экстремизмге, көші-қонға қатысты сын-қатерлер көбейді. Мұндай қауіптердің алдын алу үшін қауіпсіздік саласындағы ынтымақтастықты нығайтуымыз керек. Осы орайда мен келесі жылы Астанада мемлекеттеріміздің қауіпсіздік кеңесі хатшыларының үшінші отырысын өткізуді ұсынамын. Түркі мемлекеттерінің қаржылық тергеу органдары арасында қылмыспен бірге күресу және ақпарат алмасу туралы келісім жасау маңызды.